Тайвань билігі аймаққа келе жатқан Непартак шаңбырлы дауылынан қауіптеніп, қаралдардан ұшатын бірнеше ұшақ рейсін кейінге шегерді. Мектептер мен кейбір мекемелердің жұмысы тоқтады. Метеорологтардың болжамы бойынша дауыл аймаққа жұма күні келеді. Қауіп күштілігі басым болғандықтан маңайдағы шағын аралдарда тұратын 3000 тұрғын қауіпсіз аймаққа көшілген. Қазір арада қатынайтын қайықтарда тоқтап тұр. Жергілікті арналар су тасқыны бола қалса тұрғындарға көмек беруге 35 мың сарбаз дайын отыр деп хабарлайды. Айта кетейік, соңғы күндері Қытайдың оңтүстік бөлігінде толассыз жауған жаңбыр салдарынан миллионнан астам адам үйін тастап қауіпсіз аймаққа көшуге мәжбүр болды. Табиғи апаттан 11 провинцияның тұрғындары зардап шегіп, 130-ға жуық адам ажал құшты.